Қадірлігіш қанымдар мен мырзалар! Octagon 1X Selection 16 турнирне қош келдіңіздер! Добрый вечер, уважаемые дамы и господа! Мы приветствуем вас и добро пожаловать на турнир Octagon 1X Selection 16! В рамках турнира вас ждут 10 поединков с участием бойцов из Казахстана, Кыргызстана и Узбекистана. Представляю судей сегодняшнего вечера. Главный судья турнира Саламат Жумабаев. Боковые судьи национальной категории Дәуренбек Джакаев. Супервайзер турнира Нураддин Садыков. Судья-хронометрист Исатай Елемес. Команда катманов Катмен Про. Рефери в октагоне Төлеген Адыкенов. Ханымдар мен мырзалар, дамы и господа, мы начинаем турнир Octagon 1X Selection! Дамы и господа, представляем вам первый поединок сегодняшнего турнира Octagon 1X Selection 16. Бой в наилегчайшем весе. И в синий угол октагона приглашается боец из Казахстана Бексат Дүйсенбек. Его соперник в красном углу октагона. Боец из Казахстана Еламан Тургунгали. Представляю вам бойца в синем углу октагона. Ему 20 лет, рост 178 сантиметров, вес 56,7 килограмма. Сегодня его дебют в октагоне. Встречайте, боец из Казахстана, Бексат Дүйсенбек. Представляю бойца в красном углу октагона. Ему 26 лет, рост 165 сантиметров, вес 56,7 килограмма. Это его дебют в октагоне. Встречайте, боец из Казахстана Эляман Тургунгали! Рефери в октагоне Төлеген Адыкенов. Ассаламу алейкум, ардақты аралас жекпе-жек өнерінің жанкүйерлері. Бұл Octagon Selection 16-шы нөмірлі турнирі. Рукештің алғашқы жекпе-жегі көк бұрышта Бекзат Дүйсенбек, 20 жастағы қазақстандық жауынгер, және оның қарсыласы тағы бір қазақстандық спортшы Еламан Тургунгали, 26 жастағы азамат. Ал бұл кеште сіздерге комментаторлық қызмет көрсететін мен Серпін Оян және әріптесім Андрей Иклюдов. Енді жекпе-жектерге оралсақ, бұл Octagon Selection осыған дейін екі турнирді тамашылаған болатынсыздар. 15-ші, 14-ші нөмірлі. Бір шама тартысты жекпе-жектерді көрдік. Өте қызықты іріктеулер болды. Жалпы осы Қазақстандық MMA индустриясына келіп жатқан жаңа есімдермен таныс болғансыздар. Қазір жекпе-жекке оралсақ, өте жақсы Бекзат Дүйсенбектің өткен шабуылы бірден Еламан Тургунгалиға осындай бір батыл қимылдарға баруға итермелеуде. Тамаша, қазір 8 бұрыштың шаңын қақты 2-1 жауынгеріміз. Жігіттердің жеңіске деген құштарлығы, айқасқа, ашық айқасқа деген ынталары өте жоғары. Бірінші раундтың осы
гонгтыңына естілген сәттен бастап, біз Бекзат Дүйсенбектің жалпы жекпе-жек бақылауында өтіп жатқандығын аңғаруымызға болады. Аяқ қолдары ұзын, көп жағдайда алыстан, алыс қашықтықтан осындай джеб соққыларымен ақ бірден Еламан Тұрғыналының қорғанысын бұза жара алды. Ал Еламан өз кезегінде әзірге өзінің толқынын таба алмай жүр. Артқа шегіншектей жүріп, өзі осы аяқ қолының қысқалығын, соның бір кемшін тұстарын өзіне көріп жатса керек, бірақ бұл енді жекпе-жектің жалпы көрінісін, керемет бір әсерін кемітпейді ешқашан. Сегіз бұрыштың ортасында Бекзат Дүйсенбек кей жағдайда жағы ашық қалып жатыр, бұл енді қауіпті болады. Егер Еламан Тұрғыналы осы раундтың алғашқы секундтарындағыдай құлашта бұрған осы бір батыл ұмтылыстарын тағы да қайталайтын болса, біз тіпті нокдаун, әрі кетсе тіпті нокаутта көріп қалуымыз бек мүмкін. Өте жақсы, қазір қараңыздар, тіземен бағытталған соққа Дүйсенбектің тарапынан. Алға өршелене ұмтылған Тұрғыналы тіпті жасқанатын емес, қарсыласының аяқ қолының ұзындығына қарамайды. Өз қарсыласынан 6 жасқа үлкен Еламан өте жақсы соққы қазір оң қолымен нысанаға дәл тиді. Еламан тарапынан бұның жауабын дер кезінде беруге тырысады Бекзат Дүйсенбек. Көпбұрыштағы жауынгердің алғашқы раундтың басындағы қарқыны қазір сәл бәсеңси бастады. Ал Тұрғыналы тұрып қалып жатқан жоқ, бір орында қозғалып жүріп, осы джеб соққылардан барынша көз жазып қалды. Және тіземен деген соққы, және жекпе-жек аяқталды. Ардақты жанкүйерлер, иә, шындығында бұл бір жекпе-жектің сценарийі. Нағыз бір драмаға толы болды деп айтуға толыққанды негіз бар. Раундтың басындағы Дүйсенбектің ұмтылса найзағайдай жарқ еткен соққылары, одан кейін Еламан Тұрғыналының қарсыласының шарасыз күйге түсірген сәттері, одан кейін Бекзат Дүйсенбек шешуші соққымен нүктені қойды. Время остановки боя 3 минута 9 секунда первого раунда. И победу нокаутом одержал боец из синего угла октагона Бекзат Дүйсенбек. Следующий поединок турнира пройдет в наилегчайшем весе. В синий угол октагона приглашается боец из Кыргызстана Мамрасул Абдурасулулу. Его соперник в красном углу октагона. Боец из Казахстана Берик Нурпаизов.
Представляю вам бойца из синего угла октагона. Ему 21 год, его рост 163 сантиметра, вес 56,7 килограмма. Это его профессиональный дебют в октагоне. Встречайте, боец из Кыргызстана, Мамрасул Абдурасулу! И его соперник в красном углу октагона. Бойцу 18 лет, его рост 173 сантиметра, вес 56,7 килограмма. Это его профессиональный дебют в октагоне. Представляем вам бойца из Казахстана, Берик Нурпаизов. Рефери в октагоне Төлеген Адыкенов. Первый раунд. Я напомню, это октагон 1X Selection 16. И ребята, дебютанты, должны здесь максимально выложиться для того, чтобы на них обратили внимание не только зрители, но и матчмейкеры лиги. Ну, возможно, не только этой, но и других. Есть возможность показать себя, показать свое мастерство, ну и продемонстрировать, насколько ты готов дебютировать в профессионалах на большой арене. Пока ребята немного суетятся, вот вторая попытка уже с разворота пробить от Абдурасула, но пока безрезультатно, так на дистанции работают, еще пока не нашли подходящей дистанции для себя, и вот очень издалека Абдурасул бросился в проход, но достал все-таки до соперника. Тейкдаун заработал и пытается сейчас освободить шею, потому что Нурпаизов плотно прихватил и не дает сейчас ничего сделать пока оппоненту. Но если активности не будут, ребят поднимут, потому что здесь не дают на селекшене рефери залеживаться особо, да, потому что нет активных действий, ну и нет смысла, наверное, ждать от ребят каких-то действий, если они в такой особо патовой позиции, много суеты, много нервозности, и иногда просто некоторые бойцы, ну, не знают, да, что сделать, как поступить, и вот ни один, ни другой не может никаких активных действий продемонстрировать, поэтому есть смысл, конечно, ребят подымать. Ну и вот это и происходит сейчас. Абдурасул не смог ничего сделать, а Нурпаизов не дал возможности ничего сделать. Снова в стойке ребята начнут сейчас. Еще раз ногой пробивает боец из Кыргызстана. Здесь в ответ фронт-кик. Пошли в размен ребята, но пока не точно. Казахстанец пока первым номером немного опасается работать. Абдурасул здесь, несмотря на то, что центр ринга не забирает, но идет первым вперед. И вот сейчас дважды слева достал Берика и попал, но не так сильно, наверное, как хотелось бы. Но, тем не менее, очень неприятное попадание. Поджимает клетки Нурпаизова. Еще раз через лоу-кик на серию заходит. Берег, во-первых, руки очень низко держит. Во-вторых, ну, немного, я говорю, опасается первым номером работать и пока не чувствует ни дистанцию, ни нет пока понимания, что делать, насколько я вижу, да, то, что сейчас происходит. И вот смотрите, насколько быстро Абдурасул упал сам, да, и еще и успел подняться, а Нурпаизов здесь не сумел вовремя сориентироваться, но сейчас снова шею зацепил, но для него был шанс забрать позицию, но этого не произошло.
сейчас снова как два удава сцепились бойцы. Ну и все. Ну и все. Болевым приемом Мамрасул Абдурасул-Улу в первом раунде побеждает. Ну и мне кажется, все-таки берег Нурпаизов пока совсем еще зеленый, да, как говорится. Видно, что парень, может быть, конечно, перегорел и перенервничал, но то, что вот я лично сейчас видел в его исполнении, конечно, еще очень много нужно работать, очень много пахать в зале. Время остановки боя 4 минута 10 секунда первого раунда. И победу удушением одержал боец из синего угла октагона Мамрасул Абдурасул-Улу, Кыргызстан. Третий бой турнира «Октагон 1X Selection 16 также пройдет в наилегчайшем весе. И в синий угол октагона приглашается боец из Казахстана Турсынбек Боранбаев. Красный угол октагона приглашается боец из Узбекистана Виталий Тен. Представляю вам бойца в синем углу октагона. Бойцу 25 лет. Его рост 177 килограмм. Его рост 177 сантиметров. Вес 56,7 килограмм. Это его профессиональный дебют в октагоне. Встречайте, боец, представляющий Казахстан, Турсынбек Боранбаев. И его соперник в красном углу октагона. Бойцу 23 года, его рост 168 сантиметров, вес 56,7 килограмма. Его профессиональный рекорд 0 побед и 2 поражения. Встречайте, боец из Узбекистана Виталий Тен! Рефери в октагоне Төлеген Адакенов. Көпіршта Қазақстан пайдер, 25 жастағы Турсынбек Боранбаев. Кәсіпқой деңгейдегі өзінің алғашқы қадамдарын жасап отыр. Ал қарсыласы өзбекстандық жауынгер Виталий Тен. Оған дейінгі екі айқасында есе жіберген екен. Өзбекстан файтер бірден сенім түрде алға ұмтылды. Соққысында нәтижелі орындай білді. Бұған қарымта жауап ретінде Боранбаевтың аяғын іске қосқан сәті жаман емес. Ұмтылса, өзбекстандық файтердің өте сенімді. Бұған дейінгі екі жекпе-жегі, екі жеңісі үлкен тәжірибе, үлкен сабақ болғандығы түсінікті. Сондықтан сегіз бұрышты жалпы сезінуі бірден байқалады.
Турсынбекте әзірге асар емес, я қолының ұзындығының қазір бір нәтижесін жемісін көре алды. Осы бір соққа алмасу сәтінде тағы да сериялық соққылар. Виталитен қысымды күшетті, тамаша жүк-жүк партерге ауысты. Қазір енді Боранбаевтың өктемдігі байқалады. Өткені бірнеше соққы өткізіп алды. Өзде жауап қатты, бірақ қазір қолына ауырту тәсілін жасауға тырысады Виталитен қарсыласының. Бірақ әзірге бір оңтайлы сәт туа қоймаған секілді, дегенмен қолы қайырылып қалған. Боранбаевтың бірден бос қолымен қарсыласының аяғына жармасты. Яғни бар ойы осы бір ауырту әдісін жүзеге асып кетпеуіне мүмкіндік бермеу, тосқауыл болу оңай емес. Осындай партердегі арпалыс сәтінде қылаң беретін ауырту тәсілдері, қылқындыру тәсілдері секілді әдістерді көре білудің өзі шеберлік шындығында. Жігіттердің жалпы физикалық формасы жаман емес, көз тойымды деп айтсақ болады бұл салмақ дәрежесі үшін. Қазір енді Виталитен өз ойын әрі қарай жүзеге асыруға барынша тырысып бағуда, және осы бір ұрымтал тұста тіпті қарша боратты бірнеше соққысын. Қолайсыз жағдай Тұрсынбек Боранбаев үшін, қайткенде де тұрып кетуге тырысса енді мойынды беріп қоймау қажет. Қараңыздаршы, жаңағы позиция тіпті осы Боранбаевтың оң қолы Өзбекстан файтердің екі аяғының арасында қалып қойды, содан шығара алмады. Ал осы басымдықты Виталитен әрі қарай өте сәтті өрбітеп білді. Оны мойындауымыз керек. Сондықтан Өзбекстан жауынгер бүгін кәсіпқой деңгейдегі алғашқы жеңісіне қол жеткізіп отыр. Үш айқас осымен өткізді. Бұған дейін екі мәрте жеңілген, енді сол кеткен олқылықтардың орнын толтырып жатыр. Время остановки боя 2 минута 41 секунда первого раунда. И победу удушающим приемом одержал боец из красного угла октагона Виталий Представляем бой в полулегком весе. И в синий угол октагона приглашается боец из Казахстана Нургожа Мана. Октагона приглашается боец из Казахстана Валерий Харитонов. Представляю бойца в синем углу октагона. Бойцу 20 лет, его рост 180 сантиметров, вес 65,8 килограмма. Профессиональный рекорд 0 побед, 1 поражение. Встречайте, боец из Казахстана Нургожа Манов и его соперник в красном углу октагона. Бойцу 19 лет, его рост 172 сантиметра, вес 65,8
килограмма. Это его профессиональный дебют в октагоне. Встречайте, боец из Казахстана Валерий Харитонов! Рефери в октагоне Тулеген Адыкенов. Харитонов дрался в лиге Махач, кулачной лиге, и вот сейчас решил попробовать себя в ММА. Я думаю, правильно, что он начал это делать через турниры Selection, не сразу в какой-то номерной турнир заскакивать, где там немножко другой уровень. Вот пропустил Харитонов, но тут же пошел в борьбу. Интересно посмотреть, насколько в борьбе он хорош, все-таки в кулачке таких навыков, такие навыки не нужны. И интересно посмотреть, насколько он дышит. Там все-таки формат боев другой. Там всего 3 минуты в раунде. Вот здесь немножко... Видно, что... Есть определенные навыки, но пока их мало, насколько я вот сейчас, судя по тому, что увидел, можно судить. Посмотрим, как стойки сейчас будет чувствовать. Справа попадает, нормально попадает сейчас Харитонов. Манап здесь подавливает, пытается сейчас к сетке прижимать Харитонова. И вот сейчас джебом, джеб залетает. Повыше ростом Манап, и снова тейкдаун пропускает, снова Харитонов это тактическое действие хорошо делает, но вот как дальше сейчас он, что дальше сможет продемонстрировать, посмотрим. Пока вот после первого тейкдауна он закрепиться там на позиции не сумел, пытается сразу добивать, но... Мне кажется, не нужно здесь события форсировать, нужно четко отработать. Конечно, я думаю, что есть у него желание досрочно выиграть и доказать, что и в ММА он тоже хорош, но еще раз скажу, что формат кулачных боев и формат боев по смешанным единоборствам, они разные. Ох, и здесь аптик какой неприятный сейчас. Харитонов попытался в борьбу зайти с ударом. Ну и нужно подниматься. Тяжеловато дышит Валерий. Сейчас его уже Манап к сетке прижал. Здесь пытается его перевести. Нельзя за сетку хвататься. Но если Манап переведет, будет интересно посмотреть, насколько Харитонов готов защищаться от борьбы. Два неприятных колена. Харитонов пропустил. Снова зарубаются ребята. Через руку обоим, но мимо. Ох, сейчас попадает Харитонов, но нет сил добивать. Руки у него опущены. Не знаю почему. Это либо уверенность в себе, либо просто тяжеловато дышать ему все-таки 5 минут. Это не 3, это 5. Через подхват снова есть тейкдаун. И спину сейчас Харитонов забирает. Но, наверное, времени не хватит. Full mount он сейчас оказался. И можно сейчас работать. Все-таки, вот я говорил, я с нашим чемпионом из Актобе, который выиграл лигу Махач. И вот он говорил о том, что, конечно, подготовка к боям по кулачке, во-первых, она сильно отличается от подготовки боксерской, да? А ММА, подготовка к боям по ММА совершенно другая. Ну и вот посмотрим, насколько сумел переформатироваться, так скажем, Валерий. Все-таки пока не настолько известный медийный, но
болельщиков, во всяком случае, возможно, у него побольше пока, чем у Манапа. Работает из финала, то есть сейчас очень жесткие попадания, но Нургажай, уверен, сейчас должен дотерпеть. И там отдых... Нет сейчас захвата. Не знаю, 10 секунд и закончится раунд. Дотерпел Нургажа, хотя в очень сложном положении оказывался, но сейчас будут ребята силы восстанавливать. Короткий перерыв. Посмотрим, что дальше будет. Я сөзсіз біз тағы бір мағыз әксін әкшінға толы ерекше раунд тамашылай алдық. Нұрғожа Манап және Валерий Харитонов. Алма кезек шабуылдар көп жағдайда осы өзінің тейкдаундар арқылы қарсыласын партерге ауыстыра. Ал оның арқасында Валерий Харитонов бұл алғашқы раундта қарсыласынан бір бас жоғары болғандай төрешілер алдында да және жалпы жекпе-жекті тамашылап отырған біз үшін де. Нұржан Манап, Валерий Харитонов. Екінші раунд басталуға жақын. Енді тек тұрып төбелесу мәнерінде келгенде екі жауынгердің де өте жақсы жинақы әрі қызықты. Бұл жанкүйердің жадына жағатындай тамаша шабуылдау мәнерлері бар екендігін байқадық. Нұржа осы қолының ұзындығын бірінші мәрте дәл сәтті пайдалана білді. Харитонов көп жағдайда артқа шегін шеккен жүріп, осы бір нағыз кәсіпқой бокс тәрізді ойнақшып жүріп, аяқта қарымта соққыларға көбінесе иек артады және жылдамдығы да бар деген деп атап өтуіміз керек. Өте жақсы, қазір оң қолымен нысананы дәл тапты Нұрғожа Манап. Харитонов қазірге шегін шеккен жүріп, өз соққысының жұмсайтын сәтін аңдып жүр. Бірінші кезеңге қарағанда екі жігіттің қарқыны сәлде болса бәсеңсігендей, бірақ раундтың бірінші раундтың соңында жаңағы құлқындыру әдісіне сәлде сәл ғана шақ қалған еді. Осы екі бірдей соққысы өтті Харитоновтың. Нұрғожа Манап бір мәрте жауап қата алғандай көрінді бізге. Жақсы аяқты іске қосу керек. Негізі осы аяқтың шабуылды әрі қарай үдете түсер болса, Харитоновтың ойнақшып жүрген өте жақсы екі бірдей соққы өтті және бірден ішке ұмтылған қарсыласын Харитонов тосқауы қоя білді. Бұл ұмтылысқа дегенмен тағы бір жерт соққы тамаша өтті қазір. Иә, бірінші раундта Нұржа Манап біраз қателіктерге бой алдырған еді. Қазір енді соның бәрін лезде қалпына келтіре алуда. Өте жақсы соққы алмасу бірде бір. Бұл тұста Харитоновтың танауынан қан кетсе, Нұржа Манаптың қабағы жарылды қазір сол жақ. Өте жақсы екінің астынан бір соққы және оның үстінен өтете тағы ұрды Нұржа Манап. Харитоновта қарап қалған жоқ, бір соққысын нәтижелі аяқтай келді. Өте тартысты айқас. Жігіттер шындығында қазір осы сегіз бұрыштың шаңын қағып жатыр. Басында тіземен шабылдап көрді Манап. Иә, екеуі де шаршады, ол сөзсіз. Өте көп күш қуат жіберіп қойды, бірақ бұл жігіттердің физикалық тұрғыдағы дайындығы екі бөлек нәрсе. Күшің сарқылса да сенің техникаң ешқашан ұмытылмайды. Демек қазір нағыз біліктіліктің сынға түсіп жатқан сәті. Өте жақсы, тағы бір соққы алыстан бақтаған. Иә, Нұрғожа қазір енді сәт сайын өзінің басымдығын шегелей түсуде. Осындай жоғын соққылармен
Валерия әзірге осындай бір соққылар алмасу сәттінде ұтылып қалуда. Бірінші кезеңдегі қарқын жоқ, бәлкім күш-қуат сарқылғанда тағы бір қауіпті соққа бірден қарсыласының аяғына өтті де шалып жықты Валерий Харитонов. Тамаша, иә, осылай жан сауғалап біраз тынығып алмаса, шындығында Нұрғожа Манаптың соққылары оның танауын тасталқан етті. Әріптесім жаңа айтып өткенде осы жалаң жұдырық деп айтамыз ғой, сол төбелес мектебінің өкілі Харитонов. Бірақ ол өз алдына үнемейдің деңгейі дәстүрі өз алдына. Қараңыздар, қазір Нұрғожа Манаптың ауыр-ауыр соққылары қарсыласының кеудесіне қарай өрмелеп бара жатыр. Енді жекпе-жек нүктесі қойылады, сәт жақын секілді. Харитоновтың бет аузын қан жауып кетті, тіпті көрінбейді. Бәрі келді, міне нағыз мінез ер азаматқа тән. Шындығында қандай қысылтаяң сәт болса да Харитонов кеудесіне төніп алған қарсыласын аудара білді. Бұл да өнер. Шындығында осыған дейін өткен екі турнирдегі жекпе-жектермен жауап салыстырғанда бұл жекпе-жектің бәсекелестігі, бұл жекпе-жектегі қиянкескі төбелес, нағыз майдан ешбір айқасқа белгісіз, сөзсіз бастан ерекше жекпе-жектердің бірі болды. Жанкүйерлердің бір айызын қандыратындай айқас мәнерін сондай бір жекпе-жектің куәсі болды ардақ жанкүйерлер. Қазір енді үшінші кезең. Андрей, өте тамаша жекпе-жек көрудеміз қазір біз. Жесткая, классная заруба. Казалось, здесь уже все, у Харитонова сил уже нету. Я думал, сейчас Манас добьет Валерия, но нет, он каким-то невероятным образом в себе силы нашел, свипанул в концовке, и здесь реально с удовольствием смотришь этот драматичный поединок. Кто бы здесь не победил, оба парня очень достойные, характерные. Ну и еще раз скажу, как бы ни сложился этот поединок, и тому, и другому желаю здоровья, и хотелось бы в любом случае увидеть и продолжение их карьеры. Потому что видно, что есть у ребят характер, есть база определенная, есть удар. И если Харитонов по ММА готов и дальше выступать, то нужно, конечно, еще работать, но все данные для того, чтобы прогрессировать, я думаю, этого парня есть. Сейчас сколько сил осталось у ребят. Точнее, у кого больше осталось сил, наверное, тот и выиграет, потому что очень тяжелых два раунда пропускал и тот, и другой. Пропускали и такие очень плотные удары, и тот, и другой друг другу закидывали, что не каждый бы выдержал, наверное. Ох, как справа жестко попадает, но стоит пока Харитонов, пытается отвечать, но видно, что тяжело ему уже, очень практически нет сил двигаться по клетке. И, ну, нельзя стоять, нельзя застаиваться, нельзя быть мишенью. Вот снова пропускает, теперь уже левый джеб прилетает, и вот еще два от Манапа. Уже тяжело очень отвечает Харитонов. Вот справа он заряжается в ответ, но одиночные такие выстрелы. Не знаю, почему парни передним джебом не работают. Это вообще такое действенное оружие в любом поединке. Если его на уровень поставить, то прям это словно кинжал. А тут опять размены, снова Харитонов пропускает, но стоит на ногах. Очень
крепкая голова и челюсти этого парня. А вот джебы проходят от Манапа, как раз таки я то, что и говорю, вот он, если Харитонов только справа заряжается и левой практически, точнее с левой, да, мало встречает, то Манап с двух рук пытается работать. И вот уже прям в стиле Роя Джонса здесь что-то демонстрирует. И еще раз справа. Очень жесткие удары. Очень жесткие. Манап чувствует кровь. Он, знаете, как хищник пытается вот свою жертву добить. И снова попадает. И снова джеб левый. Очень, да, очень интересный, зрелищный бой. Ребята уже не думают вообще о борьбе, просто друг друга обстреливают, насколько есть сил, вкладываются в удары. За это мы и любим такие поединки. Капа чуть не вылетела. Валерия, она продолжает давить, продолжает справа попадать. Харитонов уже понял, что удары держать все сложнее и сложнее. Попытался здесь в борьбу перейти, но сил нет уже. Манап очень габаритный тоже парень. И отступает сейчас Харитонов. И снова пытается перевести. Есть тейкдаун. Под крики болельщиков, которых здесь не так много. Но я думаю, пока этого тейкдауна мало. Потому что попаданий от Нургажи Манапа было очень много. Размены были тоже, но очень, ну, намного точнее, насколько мне кажется, был Манап. А вот сейчас здесь не готов сейчас Харитонов отпускать. А вот видно, что у него пока нет особо навыков в борьбе, и как здесь действовать, он особо, ну, не знает. Во всяком случае, сейчас. Надо, конечно, набарываться с хорошими спарринг-партнерами, изучать грепплинг, изучать борьбу. Вот очень легко Манап сейчас перевел, спину отдает Харитонов и пытается выбраться, но сейчас Манап откуда-то снова какие-то силы невероятные появились. Очень жесткие удары справа и слева набрасывает. Капа вылетела. Харитонов закрылся просто уже. Он сейчас с рефери капу отдаст. Конечно, это нужно поберечь ребят. Снова капа вылетела. Ну просто сил уже у Харитонова нет. Ну и все. Все, заканчивается бой. Просто у Валерия уже нет сил защищаться. Драматичный, красивый, настоящий мужской поединок. И Нургажи Манап в нем побеждает. Ну а Валерию я хотел бы сказать, что если он планирует дальше выступать в смешных единоборствах, есть у него для этого данные. Ваши аплодисменты этому прекрасному бою. Работать в грэпплинге, продолжать улучшать свою стойку, то все у него может получиться. Есть характер, есть физика, есть данные. Вот он, конечно, разочарован. Но здесь нужно признать, что шансов там уже у Валерия не было. Время остановки боя. 4 минута 45 секунда 3-го раунда. И победу техническим нокаутом одержал боец из синего угла октагона Нургожа Манап!
Представляем вам пятый поединок турнира «Октагон 1X Selection 16». Бой пройдет в легком весе. И в синий угол октагона приглашается боец из Узбекистана – Сардор Атаев! И против него в красный угол октагона приглашается боец из Казахстана Данияр Атагулов. Представляем бойца в синем углу октагона. Ему 26 лет, его рост 185 сантиметров, вес 70,8 килограмма. Это его профессиональный дебют в октагоне. Встречайте, боец из Узбекистана Сардор Атаев! Его соперник в красном углу октагона. Бойцу 23 года, его рост 172 сантиметра, вес 70,3 килограмма. Также это его профессиональный дебют в октагоне. Встречайте, боец из Казахстана, Данияр Атагулов! Рефери в октагоне Төлеген Адыхенов. Бірінші кезең басталды. Енді дене тұрқына қарасаңыз, жалпы жауынгерлік сипаттамасына қарасаңыз, өзбекстандық файтер өз қарсыласына қарағанда шымыр әлі мығымдау көрінеді. Аяқ қолдарда ұзын секілді. Данияр Атағұлов өте қауіпті соққы қазір тіземен жасалған Сардор Атаевтің тарапынан. Данияр Атағұлов бұны көре білді. Қазақстан файтердің 500-ден абыржудың ешбір ізі байқалмайды. Аузынан қапас түсіп кетті. Жекпе-жек әрі қарай жалғасады. Бірден шабуылға ұмтылды Сардор Атаев. Қазір енді өзінің бір атлетикалық мүмкіндіктерін барынша көрсетіп қалуға тырысуда. Ал алып тұр сипатына қарасаңыз, моп-момақан күнірген көрініп тұрған Данияр Атағұлов енді қандай қарсылық таныта алар екен. Сегіз бұрыштағы Атаевтың қарқын енді қаттырақ көрінеді. Дене тұрғысына қарасаңыз, бұл салмақтың өкілі емес тәрізді, бірақ жалпы енді жекпе-жектің барысы қазір партерге ауысты. Бірақ Атағұловтың аяғына жасаған ұмтылысын Сардор Атаев барынша бақылауында ұстауда. Қазір енді қарсыласының үстінен бірақ шыға келді. Партердегі белдесу тамаша, бәлкім бір ауырту тәсілінің қылқындыру әдісінің шеті көрінер ме екен. Аяғын бір-біріне айқастырып, Данияр Атағұлов құлқын осы қақпанды тарс жабуға тырысуда. Екі аяғының ортасында өзбекстандық файтердің мойны қалып қойды, бірақ жоқ. Ақырына дейін жеткізе алмады ойындағысын. Бұл ойлаған шабуылы нәтижелі болмады қазақстандық жауынгер үшін. Қазір енді шынтағын іске қосуда Атаев. Қауіпті әрине, бағана көрдіңіздер, осыған дейін жекпе-жекте екі жауынгердің 500-ін шынменде қан жауып кетті. Сыртқа өте үрейлі көрініс, бірақ кәсіпқой деңгейдегі спортқа
сіздің беретін төлейтін құныңыз осы. Сондықтан бұл спортпен тек нағыз ер жүрек азаматтар. Жалпы жүректі де білекті жауынгерлер ғана айналса да өте жақсы соққы қазір. Атақұловтың орындауында оң қолымен жасалды. Бұл зілбатпан жұдырық енді Атаевты бір сабасына түсіретін тәрізді. Енді қолына ауырту әдісін ойластырып қойғанда еді өзбекстандық жауынгер, бірақ әзірге соңына денесін салмағымен ақ Атақұловтың ойындағы бір жоспарын еш қиындықсыз тосқауыл қоя отырып жүзеге асыртпауда. Бәлкім Атақұлов сәл тыныстап алғысы келген болар, я болмаса өзінің партердегі басымдығын сезетін шығар. Жекпе-жек тік тұрып айқасу мәнерінде әрі қарай жалғасады. Өте жақсы соққы, нәтижелі, бірақ қатты тимегендей. Сынай көрсетті, бөкфест тамаша. Жалпы осы турнирдегі бір бірінші рет көріп отырған бөкфестім шығар осы. Октагон селекшн жекпе-жектерінің ішіндегі. Бұл енді жекпе-жектің қарқыны раундтың басындағы бір алғашқы секундтардағыдай емес. Бірден күрт төмендеп кетті. Бәлкім жігіттер осы күшін үш раундқа теңдей үлестіріп теңдей жарақсы келген болар. Өте жақсы раунд соңындағы бір Данияр Атақұловтың орындауындағы әдіс болған еді, бірақ Атайпин еркін сытылып шыға келді және төмпештеп ауыр-ауыр соққыларында дартып үлгерді. Қазір бірнеше мәрте соққы жіберіп алды Атақұлов. Тіпті Данияр шаршап қалған тәрізді. Ал өзбекстандық жауынгердің бет жүзінен әзірге бір қажыр қайрат қашып кеткен адамның түр сипатын көре алмаймыз. Осы бір соққы шынын өте қауіпті болды. Сізден бақталған ең алғашқы соққы береді. Бірақ осындай тегеурінді шабуылға төтеп бере алған Атақұловтың ерлігін айтуымыз керек. Есеңгіреп кеткен жоқ, есін жоғалтқан жоқ, барынша тез қалыпқа келіп үлгерді. Андрей, енді меніңше бұл қазір екінші кезеңде Сардор Атаев қысымды күшейтетін тәрізді. Вообще после такого жесткого начала от бойца из Узбекистана я думал, все быстро закончится, так показалось. Но Данияр характер тоже проявил, сумел навязать свою борьбу. И в конце, конечно, очень тяжело ему пришлось, и легкий нокдаун, мне показался, у него был. И вот если он отошел сейчас от него, то... это хорошо, но, конечно, тяжело очень дышит. Очень габаритный Сардор Атаев. Несмотря, ну, нет такой груды мышц, но физически видно очень крепкий. Ну и Атагулов тоже не уступает, но в первом раунде казалось, что Атаев прям по физике, конечно, выигрывает. Но видно, насколько обессилили же ребята. Очень тяжелый первый раунд для обоих был. Попадает сейчас с левой Атаев. Ну, очень, конечно, замедлились. Снова пошел в борьбу. И смотрите, какое колено сейчас от Сатаева. Он все сейчас закончится. Все закончится. Но здесь Атагулов пошел вперед немножко необдуманно и встретил коленом его Сардор Атаев. И очень жесткое было колено. Там, по-моему, губу так сильно разбило. Рассекло, по-моему, даже.
Атагулову. Ну, по-моему, не так до конца в себя он и не пришел после вот этой жесткой концовки. Да, вот кровь там течет. Болезненный, конечно, удар. Ну и нос зацепило. Представьте, колено навстречу. Очень неприятно и травмоопасно. Лишь бы с носом все было в порядке, потому что очень часто в таких ситуациях страдает именно переносица, переломы и прочие неприятные вещи. Время остановки боя 41 секунда второго раунда. И победу нокаутом одержал боец из синего угла октагона Сардор Атаев, Узбекистан. Представляем вам шестой бой сегодняшнего вечера. Поединок в легком весе. И в синий угол октагона приглашается боец из Казахстана Темирлан Сейтжан. И в красный угол приглашается его соперник из Узбекистана Хасан Нафулаев. Представляю вам бойца из синего угла октагона. Бойцу 28 лет, его рост 178 сантиметров, вес 70,3 килограмма. Это его профессиональный дебют в октагоне. Встречайте, боец из Казахстана Темирлан Сейтжан. И его соперник в красном углу октагона. Бойцу 23 года, рост 178 сантиметров, вес 71,5 килограмма. Боец получил желтую карточку за то, что не вложился в лимит веса. Его профессиональный дебют в октагоне. Встречайте, боец из Узбекистана Хасан Нафулаев!
Рефери в октагоне Төлеген Адыкенов. Ну и все, бой начинается. Первый раунд. Посмотрим сейчас, что покажут нам эти бойцы. Си Джан с лоу-кика начал. Такие размены, фронт-кик от Нафулаева, но не лучшим образом он сейчас подхватил ногу Тимерлана, тут же перевел. И сейчас здесь посмотрим, что будет в борьбе, нам продемонстрируют. Сейджан здесь пытается защищаться, не дает в боковой контроль перейти. Держит и шею, и ногу пытается контролировать. Ну вот не знаю, вот здесь насколько эффективна вот эта тактика на этом, на селекшенах с первого же раунда идти в борьбу, потому что здесь у ребят полно сил, и в принципе все вот эти попытки работать в партере тут же практически пресекаются, потому что, ну вот, сколько мы уже раз видели подобные, да, случаи, когда тот, кто внизу, просто прихватывает шею и не дает ничего сделать оппоненту, но здесь руки уже забились у Тимерлана, все-таки отпустил он, а Хасан добился своего, переходит. Хотел перейти на боковой контроль, но не стал этого делать. И сейчас пытается локтями атаковать. Видно, что тоже очень физически крепкий парень. Подняться не позволяет. Готов здесь full mount перейти. Но пока Сейджан защищается, не дает этого сделать. Пытается подняться, но не удается. Нафулаев продолжает давление свое. На короткие такие локти без размаха, да? Демонстрирует активность. Снова корпус, голова работает к сетке, здесь подтянул Сейджана, и посмотрим, что здесь он будет делать. Пока не позволил, без шансов, точнее, для Сейджана при попытках вылезти из-под Хасана Нафулаева. Очень хорошо контролирует. И видно, что физически очень такой подготовленный боец. Ну и все. Я не знаю, кто здесь больше сил оставил, но видно, что Тимерлан забились очень руки. И это не совсем правильно, я думаю. Удар. Ну, еще надо помнить о том, что вес не сделал Хасан, поэтому у него есть определенное преимущество. И, наверное, в кондициях физических раз он не так сильно устал его организм, он его не доводил, да, до вот этого пика, когда нужно согнать там последние килограммы. Не знаю, насколько тяжело дается весосгонка Тимерлану Сейджану, но некоторые бойцы идут на то, чтобы весогонкой себя не изнурять. И потом выходят с желтой карточкой, но понимают, что могут они досрочно финишировать. И легче им восстанавливаться, и организм не такой уставший. А в углу у Тимерлана я вижу Самбета. Снова он секундирует бойца.
Самбет Найманбаев, который дрался совсем недавно в титульном поединке. К сожалению, для него и для его друзей, фанатов и болельщиков там уступил. Вот первый раунд заканчивается. Доминировал, конечно, Нафулаев, но еще раз повторю, нельзя забывать, что он вес не сделал, была желтая карточка у него, и есть у него определенное преимущество как в физическом состоянии, так и в габаритах, и в весе, да? Я думаю, набрал он визуально, во всяком случае, хорошо набрал, а вот Сиджан, конечно, здесь очень тяжело ему приходится в борьбе, потому что вылазить из-под такого соперника всегда трудно выбираться. Очень много сил это требует, очень много энергозатрат. Но, тем не менее, с первой пятиминутки Сиджан справился. Посмотрим сейчас, что во втором раунде будет. Я бұл жекпе-жектінде жалпы мәнері, жалпы қарқыны, бұған дейінгі жекпе-жектерден өзгерек деп айтуға болады. Тимирлан Сейтжан мен Хасан Нафуллаев арасындағы айқас екінші жерден басталды. Бірден осына салмақ мәселесіне қатысты айтар болсақ, алып қосарым, яғни Өзбекстан файтердің осы еш қиналмастан, қазір еркін ойнақтап, шабылдап жүруі, ол шындығында организмін аса қинамауы. Өте бір ауыр соқ өткізді жаңа ғана, бірақ бірден жауап қатты Сейтжан. Айқастың бұл бір сәтінде екі жақтында бір-бірін аянып қалып жатқан жай жоқ. Нафулаевтың аяқпен тепкен соқысын санасына дәл тиісті, одан кейін Темірлан Сейтжан екі бірдей соқысы қарымта жауап ретінде жұмсаған жеріне дәл барды. Қазір енді сөзінің салмағының артықшылығын әрі физикалық күш қуатының мығымдығын Нафула қаншалық пайдаланар екен қарсыласының ту сыртында, және қылқындыру әдісін жүзеге асырып көруге тырса да, және жекпе-жек аяқталды. Иә, сөзсіз организмін аса қинамай шыққан Хасан Нафуллаев сары қағаздың иесі ретінде оған жекпе-жек уақытынан бұрын аяқтамаса, егер айқас үш раундқа ұласқан болса, онда бәлкім тең дәрежеде ұпай тіркесе жеңіс қарсыласына сусып шығып кетер еді. Өзбекстандық жауынгер осылайша қылқындыру әдісімен екінші раундта жеңіске жетіп, дебютті айқасында Сейтжан Темірланның алғашқы бір. Время остановки боя — первая минута и третья секунда второго раунда. И победу удушением одержал боец из красного угла октагона — Хасан Нафуллаев. Представляем вам седьмой бой турнира «Октагон 1X Selection 16».
Бой в легком весе. И в синий угол октагона приглашается боец из Казахстана Адильхан Белесов. И в красный угол октагона приглашается его соперник из Казахстана Дильшат Ходжаев. Представляю вам бойца в синем углу октагона. Ему 22 года, его рост 172 сантиметра, вес 71,4 килограмма. Боец получил желтую карточку и не уложился в лимит веса. Это его профессиональный дебют в октагоне. Встречайте, боец из Казахстана Адильхан Белесов. Его соперник в красном углу октагона. Бойцу 22 года, его рост 168 сантиметров, вес 70,3 килограмма. Это его профессиональный дебют в октагоне. Встречайте, боец из Казахстана Дильшат Ходжаев. Рефери в октагоне Төлеген Адакенов. Спортшы. Қазір жаңағына ринг анонсеріміз айқандай. Түреші рефери бірден Адыған Белесовке сарға ғазды. Үлестірді. Сарға ғазды берді. Яғни салмаққа сай келмеген үшін, межелі салмақтан асып кеткен үшін. Ал енді айқасымыз басталды. Бірден Дильшат Ходжаевтың ұмтылысы және тамаша бір кеудесінен асыра лақтырған сәті қарсыласын Адылхан Белесовке жан талас тұрып кетті. Еш мүмкіндік, еш бір қауіпті сәтке бой алдырмастан және екі бірдей соғысын дартып үлгерді. Жігіттердің түр сипатына қарап осындай бір айқас, нағыз бір қоян қолтық айқас болады ау деп күтпейсің шындығында. Бірақ раундтың бұндай басталып кетуін көргенде көрмегенде арманда. Адылхан Белесов қазір өзінің қарсыласының аптығын бірден басқысы келеді. Ал Дильшат Ходжаев тағы бір мәрте қарсыласын партерге аттандырды. Тиісті ұпай еншісінде. Демек, қызыл бұрыштақ жауынгер үшін айқастың осылай партиде жалғасқан әлде қайда қолайлы. Қазір қарсыласын қорғансын бұза жаратыны ауыр-ауыр соққыларын бірінен кейін бірін жұмсауда. Және бұл Адылхан Белесов үшін өте қауіпті. Қайткенде қарсыласының қолын байлап, яғни мұса тұрып кетуге тырысу керек. Белесов қазір белсенділігі күрт төмендеді. Ходжаев оған мүмкіндік беретін емес. Аузын қапас түсіп кеткен екен. Сәл ғана үзіліс және 30 секундтың алдындағы картина тағы бір мәрте қайталануда. Ауыр-ауыр соққылар Ходжаевтың тарапынан жасалып жатқан. Бұл шындығында Белесовтің белсенділігін күрт төмендетті. Неге басын бұғып, я болмаса бір қорғаныс амалдарын жасамайды деген сұрақ туып тұр менде ең бірінші. Бұл енді Әділханның бәлкім дайындығының әзірге осыған дейінгі бір енді спорттық мүмкіндіктердің шегі осы шығар. Дильшат оның жанында қазір енді қарсыласының алқымынан алды. Қолқындыру әдісі жүзеге асар мекен өте тамаша және жекпе-жек аяқталды. Иә,
Дилшат Ходжаевтың қарқыны қатты еді раундтың басындағы. Және бекер емес екендігін ол дәлелдей алды. Раунд бел ортасына жетпей жатып ақ, қарсыласын қылқындыру әдісімен тырт еткізбей жеңе білді. Время остановки боя 2 минута и 39 секунда первого раунда. И победу удушением одержал боец из красного угла октагона Дилшат Ходжаев. Следующий бой пройдет в полусреднем весе. И в синий угол октагона приглашается боец из Узбекистана Хасан Юсупов. Угол приглашается его соперник из Казахстана Куршит Абдурашида. Бойца в синем углу октагона. Бойцу 28 лет. Его рост 180 сантиметров. Вес 79 килограмм. Боец получает желтую карточку. Его профессиональный рекорд от 1 победа и 0 поражений. Встречайте, боец из Узбекистана Хасан Юсупов. И его соперник в красном углу октагона. Бойцу 20 лет. Его рост 180 сантиметров. Вес 77,1 килограмма. Профессиональный рекорд. 1 победа и 0 поражения. Встречайте, боец из Казахстана Хуршит Абдурашидов. Эфир в октагоне Төлеген Адыгенов. Юсупов желтую карточку за превышение лимита в весовой категории получает. И у парней зеркальный рекорд. Это для них второй поединок. В дебюте они и тот, и другой в своем выигрывали. Ну и посмотрим, что сейчас ребята нам продемонстрируют. Абдурашидов 20 лет, но очень мощный парень для этого возраста. Такой габаритный, как говорят, машина, да, любят говорить. Первым же ударом он попал, и Юсупов пошел в борьбу, но перевести Абдурашидова, мне кажется, здесь очень непросто, несмотря на то, что Юсупов тоже не маленький и такой мощный парень. Колено Абдурашидова и шею он очень плотно прихватил, еще одно колено. Как бы со стойки сейчас не задушил он Юсупова.
Абдурашидов сам переводит очень довольно легко и здесь начинает удары набрасывать. Очень жесткие удары у Хуршида. Там Самбет Найманбаев, насколько я понял, Абдурашидов Талдыкурган представляет. Там, по-моему, разбит уже нос у Юсупова. Очень жесткий удар. И, наверное, сейчас рефери остановит бой, потому что все это... Абдурашидов, конечно, очень мощный парень для своих лет. Очень жестко бьющий. И нос разбил, или что там, сечка. Очень быстро все закончилось. Да, там в нос попал и... Время остановки боя. Первая минута, 9 секунда первого раунда. И победу техническим нокаутом одержал боец из красного угла октагона Хуршид Абдурашидов, Казахстан! Представляем вам предпоследний, 9-й поединок нашего турнира «Октагон 1X Selection 16». Поединок в среднем весе. И в синий угол октагона приглашается боец из Казахстана Руслан Бакаев! Его соперник – боец в красном углу октагона. Из Казахстана – Алихан Батыргалиев! Октагона. Бойцу 34 года. Его рост 180 сантиметров. Вес 83,9 килограмма. Это его профессиональный дебют в октагоне. Встречайте, боец из Казахстана Руслан Бакаев. Его соперник в красном углу октагона. Бойцу 20 лет. Его рост 179 сантиметров. Вес 83,9 килограмма. Профессиональный рекорд. Одна победа и ноль поражений. Встречайте, боец из Казахстана Алихан Батыргалиев. Рефери в октагоне Төлеген Атакенов. Бел ортасынан асқан азамат. Бүгін кәсіподен дебют айқасына шығып отыр. Оның қарсыласы Алихан Батыргалиев. Одан 14 жасқа кіші. Өзінің кәсіпқой деңгейдегі екінші айқасына
Бүгін беттеп бақсынауға шыққан екен, енді жас айырмашылығы әрине кәсіпқой деңгейдегі спортта өте үлкен рөл ойнайды. Мен қатар бұл жерде қауіпті әрі соққы болды. Төреші тез-тез ертуін жасайды. Енді жас айырмашылығы өз алдына бір басқа. Бірақ енді Руслан Бақаев тәрізді осы еште болса кеш жақсы деп кәсіпқой деңгейдегі жекпе-жектерін бастап жүрген азаматтар өзінің бір әуесқой деңгейдегі белгілі бір тәжірибесімен келіп жатады көп жағдайда. Сондықтан қазір осы жекпе-жек барысында кімнің біліктілігі, кімнің деңгейі қандай екендігін шындығында енді осындай 14 жас айырмашылық біз күнде көре бермейтін көрініс. Және қызықты, кім жеңеді деген сұрақ. Жастық, жалындаған жастық па, әлде нағыз бір тіс қаққан тәжірибе ме деген сұрақтың жауабын енді ардақ жанкүйерлер өздеріңізбен бірге тамашалайтын боламыз. Өте қауіпті соққы қазір Батырғалиевтің оң қолымен құлаштай ұрғаны Руслан Бақаевты бір теңселтіп алды. Ол бірден аяққа ұмтылды. Мұндай ауыр соққылар қолайсыз Руслан үшін. Жекпе-жекті партерға ауыстыруға ұмтылуға көреді. Дегенмен бұл тұста шындығында Алихан Батырғалиевтің шағы аяғына ұмтылған қарсыласына лайықты тосқауыл қоя білгендігінде айтуымыз керек. Жеттердің қарқыны қатты деп айта алмаймыз, бірақ бұл жекпе-жек қызықсыз болады деген сөз емес. Қазір осы бір позициялық шабуылдар 8 бұрыштың жақтауындағы, қалай десек те күш кімнің жағында, техника кімнің жағында деген сұрақтың жауабы. Екінші мәрте қайталанды осы бір қауіпті соққы. Бұл енді әдейіге жасалып жатыр деп ойламаймыз, бірақ төреші қазір ескерту жасау керек деп ойлаймын. Иә, тез-тез ескерту айтылды. Жекпе-жегіміз әрі қарай жалғасады. Тағы да естеріңізге салып өткіміз келеді. Көк бұрышта Руслан Бақаев, 34 жастағы жауынгер, бүгін кәсіпқой деңгейдегі алғашқы айқасына шығып отыр. Қарсыласы өзінен 14 жас кіші, 20 жасары Алихан Батырғалиев екінші айқасына шығып отыр. Бұған дейін бір кездесуде жеңіске жеткен. Орташа бір қарқындағы лоу, ал Бақаев тамаша соққымен жауап қатып еді, бірден Батырғалиевтің ұмтылысына тап келді. Тағы бір лоу. Өте қауіпті шындығында осындай дәлдей бұрған бір мергеннің атқанына оғындай көрінетін соққыларға ұрынып қалып жатыр, және жауап қатып үлгерді Батырғалиев. Соққысы қарсыласының дәл бетіне тимесе де, бірақ енді теңселте аларлықтай бір тепе теңдігін жоғалта аларлықтай соққы болды қазір. Батырғалиев шындығында барынша қарсыласын қыспақ қалуда қазір. Руслан Бақаев қорғануда. Артық бір қимыл жоқ, бәлкім жігіттер күшті сақтау керек деген бір жоспармен шыққан болар. Алды әлі раундтар бар. Уақытынан бұрын жекпе-жегін аяқтауға ешкімнің бір аса бір жоғары ынтасын байқап отырған жоқпыз. Жаймен жолдың жөн жобасы жүре жүре көрінер деген жоспармен шыққанда екі жауынгерде жақсы соққы қазір Алиханның орындауында. Өте жақсы күтіп алды. Тағы бір соққысы, екінші соққы қолмен ұрған. Бұл енді шындығында Бақаевтың көзінің оты жарқ ете қалды деп айтуға болатын шығар. Рас, біраз есеңгіреп қалды Бақаев. Алихан Батырғалиев қазір өзінің етінің енді қызып нағыз бабына келген тәрізді. Суда жүрген балықта енді еркін сыпқимылдауда.
шаршап қалды әрине, бірақ қазір осындай тек тұрып айқасу сәтінде өзінің бәсі жоғары екендігін байқатуда. Іштен жақсы бір соққы жұмсап көрді. Өзде қарсыласының соққысына орынды. Шаршап қалды жігіттер, бірақ раундтың соңындағы осы бір айқас сәтіне қараңыздар, қандай бір үздік эпизод шындығында. Жанкүйердің айызын қандыратындай. Ерекше бір сериал соққыларға толы болды екі тараптан да. Өте жақсы шабуыл бір-бірін сынап жатыр жігіттер. Екінші кезеңде қызық болады. Енді айқас барыс қалай өрбейді екен. Қазір енді осы раунд соңындағы қайталау сәтін тағы бір көрсек. Я Бақаев бақылауында ұстауға тырысуда қарсыласын. Бұған Батырғалиевтің көнгісі жоқ. Ұрғанын тигізе алуда. Я алмалап ұстабыр. Нағыз жан талас. Жан алсып, жан дерсіткен айқас деген осы болар. Бакаев, конечно, удар держит хорошо, но справа и слева в висок прям прилетало, но тем не менее стоял на ногах. Алихану Батыргалиеву я вот пока смотрел первый раунд, думал, стоит ли ему немножко лишний жир убрать и, может быть, на категорию ниже спуститься. А потом думаю, останется ли у него мощь вот эта, которая у него есть в кулаках, если он на категорию ниже спустится. Ну, во всяком случае, очень интересный парень. Понятно, еще есть куда расти, над чем работать. И очень много работы нужно делать. Но ему всего 20 лет, и в этом весе, я думаю, он может хорошо себя зарекомендовать, а то и даже на одну весовую категорию вниз спуститься и там попробовать выступить. Потому что в том весе он вообще будет, если будет ему комфортно, очень опасным, и если не потеряет ту ударную мощь, которая есть, то будет интересно за ним понаблюдать. Конечно, вымахались ребята, очень много били, очень много пропускали. Ну, наверное, больше все-таки пропустил Руслан, потому что тяжелые удары через руку и навстречу пробивал Алихан. Ну и здесь уже выцеливают бойцы, уже ногами особо и не бьют. До попадания, как говорится. Скорости совсем упали. На пониженных бойцы действуют, но оно и понятно. Массы много. Кислорода не хватает. Не хватает немножко скоростей уже, но сила в ударах есть еще у парней. И у кого руки от усталости у первого опустятся, наверное, тот и уступит. Хотя, может быть, все три раунда мы и увидим. Но нужно все работать, нужно работать. Впереди еще очень много времени во второй пятиминутке. И не удержался уже и Бакаев на ногах. Все-таки он, несмотря на то, что в очень неплохой форме, но парню уже 34 года, это его дебютный бой, не знаю, выступал ли он до этого где-то в профессиональных каких-то турнирах или любительских, или, может быть, в других видах единоборств. Но в 34 года выйти дебютировать в ММА, это тоже довольно смелый поступок. И с учетом того, что Алихан на 14 лет младше, по физике должен себя чувствовать поувереннее, получше, но очень тяжело уже дается второй отрезок этого поединка. Нет.
не знаю, нужно ли вот эти лишние движения. Мне кажется, нужно здесь немножко похитрее именно на руках поработать. Может быть, джебом поразбивать немножко. Если сила для этого есть. Вот Бакаев это делает. Кстати, у него неплохо пару раз это получалось. Почему он перестал так бить, я не знаю, если честно. И у Бакаева руки все ниже и ниже опускаются. Снова джеб, и вот этим джебом можно было бы на дистанции держать оппонента и постоянно его, ну, нервировать вот этими попаданиями. Вроде бы скорость в руках у Бакаева есть, несмотря на то, что уже много времени прошло, и вот подхватывает сейчас Батыргалиев, и снова здесь за сетку он хватается, и сейчас предупреждение будет, которое уже третий раз, да? Ну вот на ровном месте сам себе проблемы создал Алихан. И уже решение судейское не так однозначно. Ох, как попадает, а Бакаев как будто бы и не было удара, стоит как памятник. Вот совсем уже нет силу спортсменов. И еще раз справа попадает, но Руслан снова стоически этот удар переносит, но ответить сил нету. И вот дожидаются концовки бойцы. Не знаю, что здесь в третьем раунде. Ну, я думаю, что здесь Алихану нужно найти какой-то в себе ресурс, взорваться. И я думаю, у него будет шанс досрочно победить, потому что видно, что у Руслана уже руки просто настолько тяжелые, что бить ими практически уже нет сил, поднимать их даже нет сил, потому что они уже, хочешь не хочешь, опускаются уже туда, ближе к поясу, да, и... Там вот в углу у Руслана вижу Алмаса Ализакова, что-то он подсказывает. Не знаю, есть ли силы у Бакаева взорваться. Такое впечатление, что нет. Но парень, конечно, безусловно, крепкий. Выйди он в клетку, будь он помоложе, да, мог бы, наверное, там жару дать при должной подготовке. Я сюда бандинга, восходингика, Руслан Бакаев, жирненький жолдын кандай экенин биз өкүнүшкө урай бейхабармыз, брак. Егер осыдан бир 10 жыл бурун каскунингге кезип жасаган болсо, жигиттин браз жетістігін көрерме едік деген ой. Байкпіз жасақ бүгінге тұрсық қазір Руслан. Ал Алихан жаңағы осы оң қолымен жұмсаған жұдырғының жемісін бірнеше рет көрді. Ауыр соққысы Русланға бірнеше рет тиді. Бірақ Бакаев бұл соққылар тіпті сезбегендей болып көрінеді. Жақсы қазір соққы алмасу. Және міне осы айтқан соққы Алихан орындауындағы. Осы бір соққыны қайталай беретін болса, шындығында айқасты бәлкім уақытынан бұрын аяқтауға мүмкіндікте туып қалар. Иә, бұған дейін Русланның бір екі бірдей абайсыз тепкені қарсыласының жанды жеріне тиген еді. Қазір енді керісінше өзі соған тап келді. Бұл жекпе-жек шындығында бір кішігірім қойылым тәрізді өтіп жатыр мен үшін. Ең бірінші себеп ол екі жауынгердің жасының айырмашылығы. Одан кейін екі жауынгердің жалпы айқасы өткізу мәнері. Одан кейін Руслан Бакаевтың осы бір соққыны көтере алуы. Жаңағы
сегіз бұрыштың торына бірнеше мәрте жармасқан Батырғалиевтің алған ескертуі тәрізді. Қызықты-қызықты фактілер, қызықты-қызықты сәттер көз алдымызға келіп тұр. Енді өйткені айқас бір аса бір жоғары қарқын өтіп жатқан жоқ. Жемісті шабылдарды жиі-жиі көріп жатқан жоқпыз. Бірақ бір ерекшелігі айқас тік-тік төбелесу мәнерінде өтіп жатыр. Егер осындай қарқынмен партерде жалғасатын болса, бірақ бұл жерде шынымен де өте жақсы. Қазір Әлихан дәлдеп қалай теңселіпті қарсыласын. Жақсы. Осы жолдан әрі қарай таймау керек. Соққында көре алады Батырғалиев. Бақаевтың досы бір джеб соққылар қауіп үшін онда. Және бір айта кетуіміз керек. Руслан Бақаев бірнеше мәрте өте жойқын сәтті лоу соққыларын дарытты қарсыласына. Содан кейін де Батырғалиевтің осы аяғын басуы сәлді болса өзгерді деп айтсақ болады. Аяғын көп көтері бермейді. Және аяғындағы қимылы саябырсызды қараңыздар. Қандай ауыр соқ? Оң қолмен деп жақтан бірақ дейді. Бірақ бұл жұдықтың салмағын Бақаев әзірге сезбейтіндей кейіп танытуды. Жүзінде бір қорқыныш жоқ, я жауында қатты лайықты түрде дәл сондай соққымен. Аға мен інінің бір-бірін сыйлап төбелесіп жүрген картинасын айтуға болатын шығар. Өте жақсы. Қазір Бақаевтың да бір найзағайдай жарқ еткен сәті. Батырғалиев те өзінің азғытысын көрсетті. Бірнеше соққысын нысанаға дартып, нәтижелі шабуылдар екі жақтан да, екі тараптан да бар. Бірақ қалай лап етіп қарқынмен басталса, дәл солай аяқталып қалды бұл шабуылдар. Бір нақты жүйелі жоспарға құрылған төбелес стратегиясы жоқ деп айтуға болады. Жігіттер шындығында осылай соққыны жалпы осы айқастың барысында ғана соққыны қалай жұмсау керек, қалай тебуім керек, қалай ұруым керек және қалай айқасты жалғастырым керек деген сұрақтың жауабын осы сегіз бұрышқа шыққаннан кейін ғана іздеп таба бастағандай. Кетсіста өздері де абдырап қалуда. Енді кетсіста физикалық күш қуаттың да жетпей қалуы ол да байқалады. Бұл енді үшінші раунд, бірақ жігіттер мықты. Онда айтуымызға жет, үш раундқа осылай бір орында тұрып қалмай емін-еркін айқас мәнерін көрсету ол да бір шыдамдылық пен төзімділікті қажет етеді. Жаңа әріптесім Андрей айтқандай, 34 жаста кәсіпқой деңгейде дебют жасау оның да өзі бір ерлік. Сондықтан қазір жақсы бір әдістің шеті шыққандай болып көрінеді бізге. Өте жақсы. Қаншалықты бұл ұмтылысы Бақаевтың жемісті болар екен. Жоқ, жаңағына аяғын бір-біріне айқастырып осы бір. Қақпанды жабуға тырысқандай болып еді, бірақ Батырғалиевтің бағына орай Русланның бұл жоспары орындалмады. Және осылайша айқас аяқталды. Енді Андрей, менің ойымша бұл жекпе-жекте бұл жекпе-жектің жеңімпазы кім деген сұраққа қазір жауапты түп басып айту қиын, бірақ Батырғалиевтің сары қағазы бар. Жағы алған ескертуі бұл өзінен 14 жас үлкен Руслан Бақаевтың кәсіпқой деңгейдегі дебюті, алғашқы айқасы. Ал бұған дейін Әлихан Батырғалиев кәсіпқой деңгейде бір айқас өткізіп жеңіске жеткен, бұл енді екінші айқасы. Ал төрешілердің шешімін қазір еститін боламыз. Және төрешілердің шешімін ұзағырақ күтетін тәріздіміз. Ринг аунсерлерді әзірге көре қойған жоқпыз. Андрей, сен ойынша кім жеңіске жетті? Честно сказать, бой мне понравился. Парни просто невероятный характер показали. Бакаев
просто машина какая-то, мне кажется, его вообще невозможно выключить. Вот давай послушаем, честно говоря, даже боюсь прогнозы делать. Поединок продлился все три раунда. И единогласным решением судей победу одерживает боец из красного угла октагона Алихан Батыргалиев. Представляем вам заключительный поединок турнира «Октагон 1X Selection 16». Бой пройдет в промежуточном весе до 73 килограмм. И в синий угол октагона приглашается боец из Казахстана Айдан Тек. Соперник в красном углу из Казахстана Марс Представляем бойца в синем углу октагона. Бойцу 21 год, его рост 177 сантиметров, вес 73 килограмма. Это профессиональный дебют в октагоне. Встречайте, боец из Казахстана Айдан Тек! Его соперник в красном углу октагона. Бойцу 26 лет, его рост 176 сантиметров, вес 73 килограмм. Также это его профессиональный дебют в октагоне. Встречайте, боец из Казахстана Марс Омалбей! Заключительный поединок турнира «Октагон 1X Selection 16». Айдын Тлен против Марса Омалбека. Промежуточный вес. Посмотрим сейчас, что умеют и продемонстрируют нам бойцы. Айдын в борьбу сразу пошел, но видел эту атаку Марс, встретил ее и не дал перевести. Но Айдын очень откровенно, если честно, это сделал. Надо было как-то скрыть ее, подготовить. Он сразу бросился, но это я списываю на дебютное переживание. С разворота Марс сейчас бил, потерял равновесие. Айдын шею здесь прихватил и пытается с этого положения на удушающий забрать. Что у него получится, сейчас мы увидим. Терпит пока, терпит Марс, хотя лицо уже очень красное у него, и все, уснул.
уснул Марс. Не успел постучать. Сам, наверное, не заметил, как это произошло. Такое бывает. И поединок у нас очень быстро заканчивается. Поздравляем Айдына с уверенной досрочной победой. Ну а Марсу здоровья и скорейшего возвращения в строй. Время остановка боя. Первая минута, 6 секунда первого раунда. И победу удушением одержал боец из синего угла октагона Айдын Тен. Заключительный бой сегодняшнего турнира «Октагон 1X Selection 16». Мы благодарим всех бойцов, а также участников сегодняшнего турнира и вас, уважаемые дамы и господа, за просмотр нашего турнира. За подробностями о турнирах следите в наших социальных сетях. До скорых встреч! Жақсы күндерді кездескенше, қош сау болыңыздар!